Қазақстан халқы ассамблеясы журналистер клубының кеңейтілген отырысы өтті. Талқыға түскен тақырып рухани жаңғыру сананың ашықтығы жиында клуб тізгінін енді қолға алған Кенжеболат Жолдыбай жүргізді. Басқосу барысында рухани жаңғыру және қоғамдық келісім мен жалпыұлттық бірлікті нығайтуда ақпараттық қолдау мәселесі қаралды. Мәжіліс депутаттары, ассамблея мүшелері, республикалық және өңірлік бақ басшылары, журналистер мен блогерлер алдында сөз сөйлеген Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары, хатшылық меңгерушісі Дархан Мыңбай журналистиканың алдағы бағыт-бағдары жайында айтты. Басқосу барысында бір топ тілшілерге ассамблея атынан алғыс хаттар тапсырылып, бағалы сыйлығы ұсынылды. Олардың қатарында Хабар арнасының тілшілері Тілеуғабыл Мыңжасаров пен Руслан Адрасов және Хабар 24 арнасының тілшісі Данара Жұманова бар. Тедекс конференциясы жайында сөз қозғағандар өзіндік тәжірибесімен бөлісіп, жаңа журналистиканың жөн жосықтары туралы айтты. Қазақстандағы журналистердің кәсіби шеберлігі жылдан жылға артып келе жатыр. Мынау біздегі қоғамда болып жатқан барлық өзгерістерді, әсіресе мынау рухани жаңғыру жағындағы сананы өзгертуге байланысты көп деген іс-шаралар көзделген, соның ар жағында тереңірек үңіліп, мәселен, солар елді мынау біріктіретін және адамның санасынан әсер ететін мынау 100 жаңа есім деген үлкен жоба бар, мысалға соны қалай көрсетуіміз керек, ол тек қана бір адамның жеткен табысы ғана емес, бір адамның жеткен жетістігі ғана емес, соның артындағы сол қоғамның тәрбиелегені, осы тәуелсіздік жылдарында оның тәрбиелеген қоғам туралы да сол жағын ашып көрсетсе,